Байжігіт атындағы Шығыс Қазақстан облыстық қазақ ұлттық аспаптар оркестрінің репертуары биыл жаңа шығармалармен толықты. Енді оркестр рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша алыс ауылдар мен аудандарды аралап концерттік бағдарламалар бермек. Оған оркестрде толық мүмкіндік бар. Осы жылы ұжымға дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген бірнеше әнші қабылданған. 2001 жылы облыстық филармония негізінде құрылған оркестрде бүгінде 49 адам еңбек етеді. Көбісі музыка саласындағы жоғарғы оқу орындарын бітірген жастар. Осы маусым асыр концертіміз біздің жаңа бағдарламаларынан жасақталған. Ол әртүрлі жаңашылдықтардан тұрады. Әлемге аты танымал Астор Пецола сияқты сазгерлердің де атақты туындылары орындалады.